Қала келбеті бағдарламасының бірінші бөлімінде көретіндеріңіз. Пик өкілінсі жекешелендірген жатақхана тұрғындары коммуналды қызметке төлемдерін қайда төлейтіндерін білмей әбігерге түскендігі жайында айтатын боламыз. Ал екінші бөлімде суға қарызы бар борышкерлерді Алматы су холдингіне қарасты мекемелердің мамандары су құбырынан ажыратып рейд жүргізгендігі жайында сөз етеміз. Мынау жекешелендірілген жатақхананың сұрқы қашқан көрінісі. Бұл киелі оқу ордасы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті қалашығының ішінен орын тепкен жатақхана. Адам көргісіз ғимараттың алқам-салқамы шығып кіреберісінің келбеті қашқан, тіпті дәліздері лайшық суға толып кетіпті, қараусыз жатқан бір кем дүние. Жатақхана тұрғындары 2009 жылы университет пәтерелері кооперативінен бөлініп, жаңа бір пикке қарайтын болыпты. Ал ол құрылым айына үйді ұстау шығынына 1000 теңгеден жинап, шөптің басын түртпеген. Онымен қоса қазір белгісіз пиктің төрағасы да жоқ. Енді пик өкілінсіз тұрғындар коммуналды қызметке төлемақыларын қай жерге төлейтіндерін білмей тентіреп жүр. Ал кейбірі университет пәтерелері кооперативі арқылы екінші дәрежелі банкке төлем жүргізіп отыр. Былай айтқанда, КСК жұмысын істемейді. Жұмысы атқармайды. Нетпейді, ладно, мусор уақытысымен шығарса, шығарды. Потому что ол КазГУ арқылы шығарылады. Біз КазГУ арқылы мусор төлейміз, отопление төлейміз, свет төлейміз. Болды. Сол, на үш позицияны төлейміз, болды. А қалғаны, что уборка территории, уборка подъезда, ол нетпейді. Жатақхана белсенділерінің айтуынша, арнайы тұрғындар кеңесін құрып, ай сайын ақша жинап, аула мен кіреберіс үшін өздері ретке келтіруді қолға алғысы келеді. Әйтпесе, аты барда заты жоқ бекке сенім артып жүргенде, баспанамыздың қабырғасы сөгіліп кетер деп қауіптенеді. Ал енді пәтер иелері кооперативін құру үшін не істеу қажеттігін тарқатсақ. Ол үшін алдымен тұрғындардың жалпы жиналысын өткізіп, құрылымның төрағасын тексеру комиссиясын сайлау қажет. Одан соң кооперативтің жарлығын жасап, әділет органында тіркеу керек. Заң жүзінде тіркелген кейін пик төрағасы үйді ұстауға қажетті мақсатты шығынға төлемақы жүргізу үшін банктен шот ашады. Пик құрылымын құруға қатысты толық мағлұматты жұртшылық әрбір аудандық әкімдіктегі пик қауымдастығынан ала алады. Алматы су холдингіне қарасты мекеме мамандары суға қарызы бар борышкерлерді су құбырынан ажыратып тастады. Сумен қамтамасыз ететін мекеме суық суға төлемақы жүргізбеген тұтынушыларды судан өшіру рейдін бастады. Оған уақытылы тиісті төлем жасамаған медиа ауданның заңды тұлғалары ілікті. Соның ішінде Қармысы көшесі 85-ші үйде орналасқан көлік жуу орны мен мейрамхана судан ажыратылды. Олар осыдан бір апта бұрын су құбырына салынған пломбаны өз еркімен үзіп тастап, заңсыз суға қайта қосылып алған. Айта кетейік, оның мекеме алдындағы қарызы 116 мың теңгені құраған. Егер де өздерінің қолымен суды қосып, ары қарай қолдана беретін болса, оларға айыппұл салынады. Жаңағы пломбаны өздері шешкен үшін сол жерде жаңағы трубаның диаметр дейді, сонымен есептелінеді. Келісім шарт бойынша соған жаңа айыппұл салынады. Ал екінші нысан Бегалин көшесі 109-шы үй. Кеңсе негізінде жалға берілетін екі қабатты ғимарат. Заңды тұлға ретінде тіркелген бұл нысан бастау мекемесінің алдында 28 мыңнан аса берешегі бар. Мамандардың айтуынша бірнеше рет ескерту хабарламасын алған. Үш ай қатарынан суға не кәріз қызметіне төлем жүргізбей, немқұрайлық танытып келеді. Мекеме инженерлері судың да сұрауы бар екендігін ескертіп, нысанды судан толық ажыратты. Қоса кетсек, рейд кезінде сумен қамтамасыз ету мекемесі мен жауапкершілігі шектеулі серіктестік арасында келісім шарттың мерзімі біткені анықталды. Әр айдың 15-нен бастап бізде телефонмен звондап бәріне хабарлаймыз, ескертеміз. Онымен қоймай біздің осы контролеріміз бар, инженерлеріміз бар. Тағы да қосымша келіп ескерту беріледі қағаз. Міндет түрде беріледі. Әр айдың 25-не дейін, 25-ін суға, кәріз суға төлеу керек. Тиісті уәкілетті орын мамандары қала тұрғындарын ауыз су мен кәріз қызметіне уақытылы төлемақы жүргізуін сұрайды. Олай болмаған жағдайда қатаң шара қолданатындығын ескертеді. Қазіргі кезде көптеген бизнес нысандар жалға берілетіні белгілі. Жалға алушылар жалға берушінің алдында келісілген соманы төлеп отырады. Шикілік жалға беруші де болып тұр. Ол өз кезегінде қалтасын қалыңдатып, коммуналдық қызметке төлем жүргізуді кейінге қалдырады. Нәтижесінде сумен қамтамасыз ететін мекемеге төлем түспейді. Жалдаушы да зардап шегіп отыр. We'll be right back.